Үздік дауыс додасында Жоқ! Баспа, баспа! Қайта-қайта менің жақсы балаларымды алып кетіп жатырсың. Бәсекелестік басталды. Әлемнің көзқарасын қарап отырсыз ба, Толқынғалиңыз? Әлем что-то саған қарап тұр ау деймін. Құпия қатысушылар мен өзгеше дауыс иелері. Қай тәлімгердің жолы болып, кім сәтсіздікке ұшырайды? Әлем деп айтпай қоятын сияқты. Бірақ айтады, мен сенем. Менің даусымды ұнатып, маған бұрылса екен. Мархаба сәби ең мықты дауысты өз тобына жинауды жалғастыра ма? Менің сүйікті әншім Мархаба әпкем. Сендер толып қалды, енді сен келесіде абайлап жинап алдырды, иә ма? Осы аптада ұлттық арнада.